Сәлем, сәлем достар. Сәлем достар. Бүгін Інжу маған 24 сағат сізге я деймін деген видео. Сондай челлендж бар екен. Мен не айтсам да, Інжу соған я деп жасайды екен барлық нәрсені. Солай ма, қызым? Иә. Жасай аласың ба? Мен не айтсам да деп ойлаймын мен де. Үйдің жұмыстары барлығын жасай аласың ба? Менің жасайтын? Жасап көрем ау. Жасап көреміз ба? Иә. Соны қазір жасап көрейін деп жатырмыз. Қалай болады екен? Сендер Бексейіт пен Інжу каналына тіркелдіңдер ма, достар? Тіркелмесеңдер, міндетті түрде тіркеліп кетіңдер. Лайк басып кетіңдер. Және комментарий қалдырып кетіңдер. Інжу, мен ең бірінші тапсырмам саған. Жаңағы бері кір айналдырып кір жуып жатырмын, иә? Жуып далаға жайып келіп жатырмын. Соны сен жасайсың енді. Қалай? Мен оны істей алмаймын. Сен қолмен жумайсың ғой. Кірді саласың, порошогын құясың, тоққа тығасың, кнопкасын басып. Ол өзі жуып береді, сол біткеннен кейін барып жайып келесің. Жасап көресің ба? Иә. Жасап көреміз. Інжудің түрін көрдіңіздер ма? Кеше құлапты. Мұрнында күшті болып белгі қапты. Мен құладым деп тұр мұрны. Жазылып кетеді, иә, қызым? Ал, Інжу, мына кірлерді салып жу. Сен не деу керексің? Шарт бойынша? Иә. Иә деу керексің, иә? Кәне, салып тек жаңа сүргілер қалған. Сүргілерді салып. Міне, Інжу бірінші тапсырмасын орындады. Қазір біткеннен кейін өзің жайып келесің, иә, далаға? Иә. Інжу екінші ясін орындауға келді. Мына посуданы жуады қазір өзі. Алдында да кішкентай-кішкентай посудалар жуып жүретін. Қызым, бастай ғой. Қалай жуасың ал? Мен қазір үлкен ыдыс алып аламын бірінші. Ыдыс алып аласың ба? Бойым жетпейді, столға әкеліп барайын. Ой, жарайсың, қызым, күштісің ай. Молодец, қызым. Міне, қызым жуып, төңкеріп қойды. Қандай күшті көмекшің болған. Машинада кір айналып жатыр. Інжуге келесі тапсырмамды айтайын. Інжу, посуданы жуып болды. Кір айналып жатыр. Енді, қызым, мен бір тәтті бір нәрсе жегім кеп тұр. Соны сен барып қазір магазиннен әкеп бер. Мен магазинге барамаймын. Неге бармайсың, қызым? Барып жүрсің ғой. Сол, қазір тәтті жегім кеп тұр, білмеймін мен. Арайды. Бара қойыңыз. Достар, мен үйден шығып бара жатырмын. Магазинге барайын деп жатырмын. Достар, міне, анашымның ең сүйікті шоколадын алып келе жатырмын. Міне біздің шоколадымыз. Күштісін ай, рахмет, қызым. Қызым, енді қазір Макоштың садиктен келетін уақыты болды. Сол қазір есіктің алдында күтіп тұр. Газель келеді. Макошты ертіп кел. Бақыл, мен баратырмын. Давай, давай. Жаным. Ана әкелген бананын бөліп беріп жатыр өзі. Мен отырмын. Рахат екен ғой мына челлендж, қызым, маған ұнап жатыр ше. А, мына, мына. Енің киімдерін ауыстыра ғой. Қолыңды көтер. Көтер. Енді. Ай, құлақ. Ой, құлағына байласай. Ой, абашым. Құлағыңды ауыртып тастадың ма? Иә. Әпшесі. Шөшеу істедің ма? Шөшеу, не ауыртасың сен құлағыңды? Ай, құлағым. Ай, ай, Болды енді. Дұрыс болды. Болды. Ай, ай. Ай, ай. Уа! Інжудің салған кірі бітті. Қызым, кірің жуып болды. Далаға шығып жая ғой енді. Аш. Ашамсың? Мен жатырмын демалып. Рахат. Шаршадың ба не? Қойшы, қызым. Әлі біткен жоқ. Сен 24 сағат бойы иә деймін дегенсің. Иә, қызым? Үйде пылесос ұстау керек. Келесі тапсырма. Таңертең пылесос ұстап жинағанбыз. Балалар жүргеннен кейін шашылып кетеді. Сол үйде пылесос ұстау керек, қызым. Қалайсың? Шаршадың ба? Пылесос ұстай аласың ба? Өзің айттың, иә? Пылесос ұстай аласың ба? Давай онда. Сәттілік саған, қызым. Давай. Рахмет. Бара қойыңыз. Давай. Шаршамаңыз. Шашын жинап алып Інжу кірісейін деп тұр. Інісі көмектесейін деп жатыр. Шаршады менің қызым, жаным, жарайсың. Қызым, шаршап кеттің ба? Неге шаршайсың? Оп, оңай жұмыстар ғой. Қиын ба екен? Иә. Қалай шаршамайсыздар? Мамалар деген шаршамайды. Қой, Макош. Иә, достар, міне бүгін өте керемет күн болды. Маған демалыс болды. Қызымның арқасында. Күшті челлендж екен, иә, қызым? Иә. Тағы да түсіреміз ба? Түсіреміз. Түсірмейміз ба? Інжуге ұнамады, Інжу шаршады. Достар, біздің видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Иә, достар, Бексейіт пен Інжудің каналына міндетті түрде подписаться дегенді басып өтіңдер. Бұдан да қызықты видеолар түсіретін боламыз әлі. Сау болыңдар. Келесі кездескенше. Сау болыңдар. Балалар.